Аузу биллахи мина шайтану раджим, бисмиллахи рахману рахим. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймыз. Әуелі барлық мадақ Аллаға тән, одан кейін пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллама салаваттар болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, қадірменді көрермен қауым. Эфирде әдеттегі өнегелі өмір бағдарламасы. Біз бүгін Хамза ибн Абдул-Мутталибтің исламды қабылдауы және Омар ибн Аль-Хаттабтың исламның қабылдауы турасында сөз етеміз. Меккенің аспанын әділетсіздік пен дұшпандық бұлты торлаған осы уақыттарда қараңғылықтың жолына жарық сәулесін шашқан бір шуақ пайда болып, Аллах қайратты да батыр азаматтардың бірі Хамза ибн Абдул-Мутталибтің радиаллаху анху жүрегін иманға ашып, исламның тұғырын мықтады. Хамза исламды пайғамбарлықтың 6-шы жылының аяқ шенінде Зүлхижжа айында қабылдады. Оның исламды қабылдауының себебі басында інісіне деген жанашырлық сезімнен туған болатын. Бір күні Аллах елшісі саллаллаху алейхи уассалам Сафа төбесінде тұрғанда оның қасынан өткен Абу Джахил пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассалам соқтығып тіл тигізеді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам оның мұнысына үн қатпастан жауапсыз қалдырады. Аллах елшісінің саллаллаху алейхи уассалам елемегендігіне күйінген Абу Джахил кіжініп пайғамбарымызды саллаллаху алейхи уассалам таспен ұрады. Тас Аллах елшісінің саллаллаху алейхи уассалам басына тиіп, мүбәрәк басы жарылып, жарақатынан қан саулайды. Сонан соң Абу Джахил Қағбаның жанындағы құрайштардың мәжіліс орнына барып, солармен бірге отырады. Мұны үйі Сафаның төбесінде орналасқан Абдуллах ибн Жудғанның азат етілген күні көреді. Біраздан соң садағын асынған Хамза аң аулаудан келеді. Әлгі күн өзінің көргенін Абу Джахилдің пайғамбарға саллаллаху алейхи уассалам көрсеткен қорлығын Хамзаға түгел айтып береді. Құрайш тайпасының күшті жігіті әрі әділетсіздікке жанын төзбейтін Хамза мұны естіп, қатты ашуланып, еш жерге бөгелместен асыға жүріп, тура Қағбаға қарай тартады. Абу Джахилді тапса, оның сазайын беруге тас түйін бекінеді. Мешітке кіре сала Абу Джахилдің қасына келіп, «Ей сары дүм, сенің менің бауырымның ұлына тіл тигізіпсің, ендіше мен де соның діндемін» деп дүрсе қоя беріп, садақпен ұрып, басын оңдырмай жарады. Мұны көрген Абу Джахилдің туыстары Мағзум әулетінен бір топ кісі орындарынан өре түрегеледі. Оларға қарсы Хамзаның туыстары Хашим әулеті көтеріледі. Екі жақ қырыла бергенде Абу Джахил туыстарын тоқтатып, «Абу Ғумараға тиіспеңдер, шында да мен оның бауырының ұлына ауыр сөздер айтқан едім» дейді. Алғашында Хамза исламды бауырының кемсілуін қаламаған кісінің өр көкіректілігімен қабылдаса да, нәтижесінде Аллах тағала оның кеудесін ашып, ең берік тұтқаны шын жүрегімен ұстады. Қатарларына Хамза батырының қосылуымен мұсылмандар зор күшке ие болды. Енді біз Омар ибн Хаттабтың исламды қабылдауы туралы сөз қозғайық. Надандық пен жабайылық салтанат құрған әділетсіздіктің ошағына ислам діні Аллаһтың ақиқатын жаршылай келіп отауын тікті. Бұл діннің шаңырағынан адамдардың таш жүректерін жібітіп, жан сарайларына иман ұялатқан шуақ шашылды. Исламның шуағынан адамдардың бойларындағы надандық саналыққа, ал жабайылық рухани байлыққа айналды. Хамза батырдың осы ақиқатты қабылдауымен исламның мерейі асқақтаса, Умардың радиаллаху анху келуімен исламның нұры тасыды. Умардың исламды қабылдауымен мұсылмандар бұрынғыдан да күшейе түсті. Омар ибн Аль-Хаттабтың исламға кіруін пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам өзі Аллаһтан дұға етіп сұраған болатын. Аллах елшісінің саллаллаху алейхи уассалам дұғасы қабыл болып, Хамза иман келтіргеннен 3 күннен кейін Омар да исламның босағасынан аттады. Жас дінге тың күш қосқан бұл мерзім пайғамбарлықтың 6-шы жылы Зүлхижжа айы болатын. Ат-Тирмизи ибн Омардан, Ат-Табарани ибн Масхуд пен Анастан жеткізген хадисте пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам Аллаһқа: «Уа Аллаһ, исламды мына екі кісінің өзіңе көбірек қалаулысымен, Омар ибн Аль-Хаттабпен немесе Абу Джахил ибн Хишаммен күшейте көр» деп дұға еткені айтылған. Ал Аллаһтың қалауы Омарға түсті. Аллах оған разы болсын. Омардың дінді қабылдауы жайлы келген тарих қойнауындағы деректерді саралай отырып,
исламның оның жүрегіне бірте-бірте ақырындап енгенін тұжымдауға болады. Омар өзінің қызуғандылығымен, қайраттылығымен танылған кісі болатын. Омар исламды қабылдамас бұрын мұсылмандар оның зәбірін аз көрген жоқ. Исламды қабылдамас бұрын оның жан дүниесінде екіұдай сезімдер арпалып жатқан болатын. Бір жағынан ата-бабаларынан дәстүр болып қалған әдет-ғұрыптарды құрмет тұтса, бір жағынан мұсылмандардың бастарынан өткеріп жатқан ауыр да тауқыметті күндерді жасымастан, жігерлері мойымастан қысымдарға қасқайып тұрулары, сенімдерімен діндері үшін барлық қиындыққа шыдап, төзімен сабырлықты ту етулері оны қатты таң қалдыратын. Содан кейін Омарда кез келген саналы адам сияқты исламның шақыратындары өзгелеріне қарағанда олырақ, тазарақ емес пе екен деген күмәнді ойлар пайда бола бастады. Бірақ ол кейгейде толқығанымен жүрегіндегі бұл сезім тез басылып қалатын. Бір түні Омар ибн Аль-Хаттаб үйіне түнегісі келмей, Әл-Харам мешітіне келіп, қағбаның жабуының астына кіреді. Сол жерде Аллах елшісі саллаллаху алейхи вассалам намаз оқып тұреді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам намазында Хаққа сүресін оқуға кіріседі. Ал Омар оқылған Құранды тыңдап, оның құрылымына таң қалып тұрады. Омар осы оқиғаны әңгімелей отырып, мен ішімнен өз-өзіме Аллахпен ант етейін, бұл Құрайштар айтқандай ақын деген едім. Аллах елшісі саллаллаху алейхи вассалам тура бір ойымды оқып қойғандай, ақиқатында бұл Құран ардақты елшінің сөзі, ол бір ақынның сөзі емес, сендер аз сенесіңдер деген аяттарды оқыды. Мен бұл бақсы дедім. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сондай-ақ ол бір бақсы, құшынаштың сөзі емес, сендер аз еске аласыңдар. Ол әлемдердің Раббысынан сүрілген, егер де ол кейбір сөздерді ойдан қосып, біздің атымыздан сөйлесе, әлбетте оны оң қолынан ұстар едік, содан соң оның күре тамырын үзер едік, сонда сендерден ешкім бұған кедергі бола алмас еді. Ақиқатында бұл Құран Аллаһтан қорқушыларға ескерту, ақиқатында біз сендердің араларыңда оған сенбеушілер бар екенін анық білеміз. Арасында ол кәпірлерге өкініш, шын мәнінде ол анық ақиқат. Раббыңды ұлы есіммен дәріпте деп сүренің аяғына дейін оқыды. Сонда менің жүрегіме ислам ұялады деген. Қымбатты көрермен қауым, бүгінгі біздің бағдарламамыз өз мәресіне келіп жетті. Келесі хабарларда аман-есен жүздескенше, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.